Сәлем достар, бұл ОБТ дайындалудың тың әдісі бағдарламасы. Біздің бағдарлама сенің тестті оңай тапсырып, жоғары бал алуың үшін тиімді әдістер ұсынады. Бүгін біз Қарахан мемлекеті туралы айтамыз. 10-шы ғасырдың орта кезінде оңтүстік шығыс Қазақстан мен шығыс Түркістан жерінде Қарахан мемлекеті пайда болды. Орталығы Баласағұн қаласы. Кейіннен мемлекеттің батыстағы шекарасы Орта Азияның көптеген жерін қамтиды. Қарахан мемлекетінің құрылуы мен даму тарихында басты рөлді Қарлұқ конфедерациясының тайпалары атқарды. Бұл конфедерацияға қарлұқтармен бірге Шігіл және Ягма, Оғыз, Қаңлы сияқты түрік тілдес тайпалар кірген. Қарахан мемлекетінде Шігіл мен Ягма тайпалары негізгі рөл атқарған. 10-шы ғасырда Ягманың бір бөлігі қарлұқтармен бірге жетісуді Нарынның түскейін мекендейтін. Кейін 11-ші ғасырда Ягмалар Қиян Теріскейде Іле алқабында да тұрады. Ыстық көлдің солтүстік жағынан көшіп келген Шігілдер де осы алқапқа тарап кеткен еді. Қарахан мемлекетінің негізін қалаушы Саттық Боғра, Қарлұқ қағаны Білге Қадыр ханның немересі. Саттық Боғра саманилердің қолдауына сүйеніп, өз ағасы Оғылшаққа қарсы шығады да Қашғар мен Таразды өзіне қаратады. 942 жылы Сатық Баласоғын билеушісін құлатып, өзін жоғарғы қағанмын деп жариялайды. Осы кезден бастап, Қарахандар мемлекетінің тарихы басталады. Қарахан сөзі 10-шы ғасырдың аяғынан бастап, олардың Орта Азияны жаулап ала бастаған кезінен мұсылман деректерінде пайда болған. Ал Қарахан мемлекеті деген атау 10-11 ғасырда тарихшылардың зерттеулерінде шартты түрде қабылданған. Сатық өлгеннен соң билік оның баласы Мұсаға көшті. Ол 960 жылы қағанаттың мемлекеттік діні ислам деп жариялады. Қарахан мемлекетінің астанасы Қашғар қаласы болды. Сатықтың екінші баласы Сүлеймен Ілек Баласұғынды иеленді. Кейін бұл өңірді оның баласы Қасан Боғра хан мұра етіп алды. Мұса өлгеннен соң жоғары қаған атағы оның баласы Әли Арслан ханға көшті. Оның енші жерінің орталығы Қашғар болды. Сонымен қатар ол Тараз бен Баласоғынның да билеушісі болып есептелді. Қарахан мемлекетінің саяси тарихы ол өмір сүрген алғашқы ондаған жылдың өзінде ықпалды әрі күшті екі әулеттің Әли Арслан хан мен Қасан Боғра ханның ұрпақтары арасындағы өзара қырқысқан күреске толы болды. Алғашқы кезде Әли ұрпағының ықпалы күшті болды, ал кейін бұл ықпал Қасан ұрпақтарына көшті. 10-шы ғасырдың 80-ші жылдарында Орта Азиядағы күшті мемлекет саманилер өз ішіндегі әлеуметтік қайшылықтармен, феодалдық талас тартыстармен қырғыстардан әлсіреп құлдырады. Осыны Қарахан мемлекетінің билеушілері пайдаланып, Қасан Боғры хан 990 жылы Исфиджабты, 992 жылы Бұхараны жаулап алады. Осы жылы оның баласы Жүсіп Қадыр хан Отан қаласын басып алған. Ал Қасанның немересі Қарахан билеушісі Әли Арсланның баласы Насыр Орта Азиядағы саманилерге қарсы жорыққа шығып, ойсырата соққы береді. Қарахан хандығы қиян кескі ұзақ соғыстардан кейін 1400-1500 жылдары Мәуереннахр жерін түгелдей өзіне қаратады. Осыдан кейін Қарахан мемлекеті 11-ші ғасырдың 30-шы жылдары шығыс және батысқа қанат болып бөлініп, екі иеліктен тұрды. Шығыс хандық оның жері оңтүстік шығыс Қазақстан мен шығыс Түркістан. Астанасы Баласағұн кейде Қашғар қаласы болып тұрған. Батыс хандық Мәуереннахр жерлері оның орталығы Самарқан қаласы болды. Шығыс хандық қарахандықтардың негізгі бөлігі болып саналады. Бірақ екі хандықтың арасында бірлік болмай, жиі жеке-жеке бөлініп кетіп отырады. Әрі билік үшін жиі соғыстар орын алып, соның нәтижесінде мемлекет әлсірей бастайды. Мемлекеттің әлсіреуін пайдаланып, 1089 жылы Салжұқ Сұлтаны Мәлік Шах Самарқанды басып алады. Сөйтіп, Боғра хан Харун Мәлік Шахтың кіріптар вассалына айналады. 1102 жылы Боғра хан қарын өлген соң көп замай Мәуереннахрға Баласағұн мен Таластың иесі Қадыр хан Жабырайыл шабуыл жасап, Әмударияға дейінгі жерлердің бәрін басып алады. Бірақ Термез қаласының түбінде жеңіліс тауып, өзі тұтқынға түсіп жазаланады. Құдіретті Сұлтан Санжардың басқаруы кезінде Салжұқтар Мәуереннахрға шексіз билігін жүргізеді. Бірақ бұл кезде Қарахан әулетінің саяси құлдырауының белгісі біліне бастаған еді. 12-ші ғасырдың ортасында қаптаған Қарақтай Жетісу мен Баласоғынды, сосын шығыс қарахандықтардың қалған иеліктерін түгел басып алады. Сөйтіп,
құдіретті Қарахан мемлекеті 12-ші ғасырдың ортасында өзінің өмір сүруін тоқтатады. Қарахан мемлекетінің жоғарғы үкімет билігі Хаққанның қолында оған ең жақын кеңесші, көмекші уәзірі болды. Бұдан басқа күзет бастығы, есік қорғаушылары, қазынашылар және елшілер қызмет істеді. Қарахан мемлекетіндегі аса маңызды әлеуметтік саяси институт әскери мұралық жүйе болды. Хандар елді өзіне жақын адамдармен және уәзірлермен бірігіп басқарды. Мемлекет бірнеше ұлыстарға бөлінді. Хан мемлекеттік немесе әскери қызметі үшін феодалдарға жер беріп, сол жердегі халықтан салық жинауға рұқсат еткен. Мұндай жерлер икта деп аталады. Ал оны берушілерді немесе иесін иктадар деп атаған. Тұтас алғанда, қарахандар дәуірі сапалық жағынан жаңа, яғни Қазақстан аумағында феодалдық құрылыстың нығаюының тарихындағы маңызды кезең болып табылады. Енді тестке кезек берейік. Бірінші сұрақ. Қарахан мемлекетінің негізін Сатық Боғра хан қалаған жыл. Жауаптың нұсқалары: А. 941 жыл, Б. 942 жыл, С. 955 жыл, Д. 456 жыл, Е. 457 жыл. Дұрыс жауап Б. 942 жыл. Екінші сұрақ. Қарахандарды 1089 жылы кімдер басып алды? Жауаптың нұсқалары: А. Арабтар, Б. Қытайлар, С. Салжықтар, Д. Түріктер, Е. Евталиттер. Дұрыс жауап С. Салжықтар. Келесі сұрақ. Қазақстан аумағында ислам дінін алғаш рет мемлекеттік дін деп жариялаған мемлекет. Жауаптың нұсқалары: А. Оғыз, Б. Қимақ, С. Қарахан, Д. Қарақытай, Е. Керейт. Дұрыс жауап С. Қарахан. Мемлекеттің қоғамдық және саяси жүйесін суреттеген Құтадғу Білік дастанының авторы. Жауаптың нұсқалары: А. Жүсіп Баласоғын, Б. Қадырғали Жалайыри, С. Махмұт Қашқари, Д. Мұхаммед Хайдар, Е. Ахмет Яссауи. Дұрыс жауап А. Жүсіп Баласоғын. Келесі сұрақ. Қай жылдары Қарахан қағандығы екке бөлінді? Жауаптың нұсқалары: А. 11-ші ғасырдың 50-ші жылдары, Б. 11-ші ғасырдың 45-ші жылдары, С. 11-ші ғасырдың 30-ші жылдары, Д. 11-ші ғасырдың 60-ші жылдары және Е. 11-ші ғасырдың 65-ші жылдары. Дұрыс жауап С. 11-ші ғасырдың 30-ші жылдары. Қарахан мемлекетіне қатысты кесте мен керекті мәліметті Білім арнасының сайты www.bilimtv.kz сайтынан таба алатыныңды тағы да айта кетейін. ұбт-ға дайындық оқушылардың, ата-аналардың және мұғалімдердің көп уақытын керек етеді. Сондықтан бұл жұмысты қазірден бастау керек. Емтиханға қалай дайындалған жөн? Оны түлектерге кеңес айдарында айтамыз. Сабақ оқу үшін орын дайында. Үстелден артық дүниелерді жина, керекті оқулықтарды, кітаптарды, дәптерлерді, қарындаштарды, басқа да заттарыңды ыңғайлы орналастыр. Бөлмені сарыға немесе күлгін түске боя, себебі ол ақыл-ой белсенділігін күшейтеді. Бұл үшін осы түстегі суреттер мен эстамптардың болуы жеткілікті. Сабақтың жоспарын құрастыр. Бұл үшін алдымен өзіңнің кім екеніңді анықтап ал. Үкісің бе, әлде бозторғайсың ба? Және соған орай таңғы немесе кешкілік сағаттарды мейлінше молынан пайдалан. Дайындықтың әрбір күніне жоспар жасай отырып, бүгін дәл не оқылатын нақты анықтап алу керек. Біраз дайындалам деп емес, дәл қай бөлімдерді және тақырыптарды оқитыныңды айқында. Өзіңнің ең нашар білетін, ең қиын тақырыптан баста. Бірақ егер саған шайқалу қиын болса, өзің үшін қызықты және сүйікті тақырыптан бастауға болады. Дайындалу мен демалуды кезектестір. 40 минут сабақ, сосын 10 минут үзіліс. Үзіліс кезінде ыдыс жуып, гүл суарып, бой жазу жаттығуын жасап, душ қабылдауға болады. Бұл пән бойынша әр түрлі шығарылған тесттерді мейлінше көбірек орында. Ал енді мына жаттығулар сені тесттік жаттығулардың құрылымымен таныстырады. Қолыңа секундомер алып жаттық. Тесттің орындалу уақытын есепте. Бір тапсырмаға орташа есеппен 2 минуттан көп емес уақыт кетуі керек. Емтиханға дайындала отырып, ойша шаттыққа бөлен. Тапсырманы орындай алмай қаламау деп ешқашан ойлама. Емтиханның алдында бір күнде ең қиын сұрақтарды тағы бір рет қайталауға қалдыр. Бұл кеңестер сендерге көмегін тигізеді деп сенеміз. Бүгінге осы. Ал құдіретті Қарахан мемлекетін құлатқан Қара Қытайлар мемлекет туралы алдағы хабарымызда айтамыз.
алып жібермеңіздер. Ал біздің бағдарламаны сондай-ақ www.bilimtv.kz сайтынан да таба аласың. Келесі көріскенше сау болыңдар.